Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге ерекше таңғы асқа сырнекке жасайтын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға творогымызды саламыз. Үстіне жұмыртқаның сарысын саламыз. Жарты қасық тұзымызды, қантымызды, ұнымызды салып, біркелкі болғанша қою масса шығаратын боламыз. Видеода көрсеткендей қою масса шығарып, жақсылап иілеп, оны екі бөлікке бөлеміз. Екі бөлікке бөлгеннен кейін жартысын ұнның көмегімен бірнеше бөлікке бөліп, оны дөңгелек пішінге салып, жақсылап форма шығаратын боламыз. Бізде осындай әдемі пішін пайда болды. Енді осыны тарелкамызға ұнды себелеп, осыны орналастырып қоя беретін боламын. Қызып тұрған табамызға сырнекейімізді салып, астын үстін қызарғанша пісіріп алатынбыз. Бізде асты пісті, енді осының үстін пісіріп, жақсылап қуырып алатын боламыз. Біздің таңғы асқа арналған сырнекейіміз дайын. Сіздермен болған Манар. Егер де видеом ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, каналыма жазылуды ұмытпаңыз.